міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде өзгерістер пайда болды енді жұмыс істемейтіндер мен өзін өзі жұмыспен қамтығандар алдағы 12 айға алдын ала жарна төлей алады жаңашылдықты жүзеге ешқашан төлем жасамаған немесе тұрақты төлемей келген барлық азаматтар пайдалана алады қыркүйектен бастап дербес төлеушілер сақтандыру мәртебесін алу үшін тек өткен 12 ай үшін емес алдағы 12 айға да төлем жасай алады Мәмске жарна төлемеген адамдар жаңа өзгерістер бойынша міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі медициналық көмекті қолдан алады с 5 сентября текущего года вступили поправки в закон об обязательном социальном медицинском страховании бұрын сақтандыру мәртебесін және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру тізбесінен медициналық көмек алу үшін пациенттің өткен 12 айға жарнасы төленген болып және мәртебесін жоғалтпау үшін ай сайын жарналарды үзбей төлеуі міндеттелген ал қазіргі таңда жарнаны алдын ала төлеуге мүмкіндік бар бұл халық үшін өте ыңғайлы тәсіл болу өте сарапшылар сақтандыру жарналарын осы айда ағымдағы сома бойынша енгізуге кеңес береді себебі жарна мөлшері өзгеріске ұшырамақ төлемді азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы бірнеше күн ішінде өңдейді осыдан кейін сақтандыру жүйесінің тізбесінде медициналық қызметтерді тұтынушы мәртебесі алынады важно заметить что с 1 января ай сайынғы жарна құны 3000 тенге, теңге яғни толық бір жыл үшін 36 тенге теңге төленеді алайда жаңа жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшері өсетіндіктен жарна құны да өспек сондықтан осы жыл 90 айында міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне көшу қолайлы болып есептелетіндігін естеріңізге сала кетейін қазақстанда медициналық сақтандыру жүйесі 2020 жылдан бастап жұмыс істеп келеді сақтандыруға төлем жасау барлығы үшін міндетті болып саналатынына қарамастан елімізде шамамен 3.2 миллион адам әлі күнге дейін сақтандырылмаған жаңа жүйенің қолайлы болуы халықты медициналық сақтандыру жүйесіне көптеп тартуға ықпал етеді дейді сала мамандары сымбат асқарова олжас есенжігітов